Германияда ет комбинаты жабылды. Косвет қаласындағы кәсіпорында 264 адам вирус жұқтырған. Жалпы мұнда 2000-нан астам адам еңбек етеді екен. Олардың барлығы карантинге алынды. Енді осының салдарынан қаладағы мейрамханалар, шаштараздар мен сауда орталықтарының да жұмысы тоқтатылды. Бұған өзге кәсіпкерлер наразы. Ет комбинатындағы жұмысшылар араға шықтықты сақтамай, қорғаныш құралдарында қолданбағанға ұқсайды. Енді өзге кәсіпкерлер ет комбинатының иесін сотқа беріп, шығындарын өтеуді көздеп отыр. Knapp 1000 Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter getestet. 700 қызметкерді тексеріп үлгердік. Енді тағы да 1000 адамға тест жасамақпыз. Нәтижесі 48 сағаттан кейін белгілі болады. Сонда науқастардың нақты саны шығады. Соған сәйкес, шұғыл шаралар қабылдау қажет пе екенін білеміз.